төреші дәл қазіргі сәтте финалдық бәсекені жүргізуге дайын. Ол әрине тағы берген Сейітов. Ақтөбе облысының балуаны кілем жетекшісі Мейрам Хамзин, солтүстік Қазақстан. Міне Алтай Таныбаев мырзаны да көріп отырмыз. Еркін күрес балуандарын жаттықтырып Лондон олимпиадасына алып барған біздің балуандарымызды. Оның қасында отырған Нұрлан Қожайғанов олимпиада ойындарына қатысқан болатын. Нұрлан Олимп кубогының иегері. Ол да Семейдің түлегі. Екі балуан да енді мынау Қалбатаудың саңлақтары былайша айтқанда. Міне сіздердің экрандарыңызда Нұрсұлтан Тұрсынов және оның қарсыласы Азамат Құстыбаев. Ортадағы төреші халықаралық дәрежедегі рефери Тағыберген Сейітов. Сықырғы естілді. Ал енді кімнің бағы жанар екен қымбатты көрермен қауым. Сіздер мен біздер дәл қазіргі сәтте 87 келі салмақ дәрежесіндегі финалды тамашалап отырғанымызды естен шығармайық. Әрқашан байрақты бәсекелерді сіздердің назарларыңызға ұсынып жүрген Қазспорт арнасы осынау сында тікелей эфирде өздеріңіздің назарларыңызға ұсынып отырған айта кетейік көрермен қауым. Бірнеше жылдан бері қарсылас болып жүрген бүгінгі 21-ші жылы өтіп жатқан ел чемпионатында тағы да ақтық белдесуінде Нұрсұлтан Тұрсынов және Азамат Құстыбаев жоғары сіз айтып отқандай әрине қызықты белдесу болу керек. 2018 жылы Азия ойындарында Азамат Құстыбаев қола жүлдегер атанды. 2014 жылы осы дәл Елордада өткен Азия чемпионатында ол кезде 84 келі салмақ дәрежесінде осы Нұрсұлтан Тұрсынов топ жарған. Одан кейін енді Нұрсұлтан дисквалификацияға кетті де кейін 4 жыл күрестен шектелді. Сондай бір әртүрлі жағдайлар болды. Әрине спортта болғаннан кейін спортшының басынан әртүрлі жағдайлар өтеді. Дегенмен соған мойымай Нұрсұлтан қайтадан күреске оралып қазіргі таңда енді жақсы күресіп жүр. Осы Алматыда Азия құрлық турнирде Токиоға барды. Азия аймағы бойынша өткен лицензиялық турнирде енді Нұрсұлтан топ жарып онда да тамаша кездесулер өткізді былайша айтқанда. Елімізге танымал Тұрсыновтардың отбасының бір белгілі палуаны. Әрине иә. Мұхит әкесі Шыңғыс, Мұхит Тұрсынов енді Қазақстан барысы. Оларды тәрбиелеген енді дүниеге келген әкелері Шыңғыс та ағамыз да елімізге белгілі балуан болған енді. Міне қазір енді Нұрсұлтанға тамаша мүмкіндік, бірақ төрт тағанда Нұрсұлтан көп жағдайда әдіс жасау екіталай. Бірақ енді көрейік енді осы сәтте жасау керек. Нұрсұлтан қалайда бар мүмкіндік сенің қолыңда. Екі қарсыласта бір бірінің қандай әдіс тәсілдерін жасайтынын жақсы біледі. Ай міне осы жасайтын, міне осы лақтыру керек, тоқтамау керек. Ай бәрекелді, тоқтап қалды Нұрсұлтан, тоқтап қалды. Жаңа лақтыратын сәт еді, болды. Енді мүмкіндік берілмейді. Енді мүмкін басында міне көріп отырсыздар Азамат қалай тырысып жатыр. Азамат та нағыз азаматтық танытып жатыр. Керемет, керемет. Нұрсұлтан қолда уысынан шығарып алды. Азамат нағыз қайсарлықтан. Ана жерде бір күттей сәттілікті сезе білді. Сезе білді, иә. Сол. Қазір сәл ғана енді. Бұл да енді жарақат алып қалды. Бір енді бір-біріне. Шынын айтқанда бір демалып алып барып қайта кіреседі қазір. Нұрсұлтан қаласының құрамасының бапкерлері Сергей Лысогоров мен Айдын Сарсекеев. Міне Азамат Құстыбаев сіздердің экрандарыңызда көк спорттық трикода. Жаңа төрт тағанда қалай тамаша қорғана білді. Нағыз спортшыға тән өзінің шеберлігін байқатты. Ол еш мүмкіндік жасамады. Тіпті боз кілемнен жұлып алған Нұрсұлтанға әдіс жасатпады. Айтпегенде Нұрсұлтанның жалғыз ақ жасайтын осы боз кілемден жұлып алып артқа лақтыратын тәсілі еді. Мүмкіндікті жіберіп алды Нұрсұлтан былайша айтқанда. Бір бірімен бірнеше жарыста кездесіп жүр, бірнеше жаттығу өткізеді, бір бірін біледі енді. Біледі былайша айтқанда. Енді көрейік. Енді Нұрсұлтан енді кейінгі сәтте Бақтияр Байшиевтен де тәлім алып жүргенін естеріңізге сала кетейік қымбатты көрермен қауым. Сондықтан енді дәл Азаматта оңай шағылар жаңағы емес. Екеуі де нағыз сен тұр мен атайын жігіттер осы 87 келі салмақ дәрежесінің топ басшылары. Бірақ енді жаңа өзің айтпақшы алтын біреу ақ, сондықтан да алтынға қазір лайықты жігітті біз тек қана оны осы боз кілем шешетіндігі белгілі. Белдесудің бірінші кезеңінің аяқталуына да санаулы секундтар қалды. Дәл қазіргі сәтте жаңағы белсенділік танытқан үшін төрешілер бір ұпайды Нұрсұлтан Тұрсыновтың еншісіне жазып берген болатын. Сол бір ұпай басымдылықпен Нұрсұлтан Тұрсынов міне үзіліске шықты. Қазір
айландырған 30 секундта бапкерлер қандай ақыл кеңес береді? Қандай бапкерлердің ақыл кеңесіне қанығады? Оны екінші кезеңде біз тамашалайтын боламыз, қымбатты көрермен қауым. Дәл енді осылай белдесу жалғаса берсе, дәл осындай мүмкіншілікті Азаматқа береді. Енді әрине, екінші мүмкіншілікті Азаматқа береді. Ал енді Азамат ол төрт тағанда қоймау керек қарсыласын. Енді көп жағдайда Азаматты біз көзімізді көріп жүр, төрт тағанда мықты жасайды. Енді Нұрсұлтанның жаңа көріп отырсыз, көтеріп алып лақтыру еді. Көрдік. Е, көтеріп алып лақтыратын сәтін енді аяғы да ұзын бұның енді. Азаматқа қарағанда сәл бойы да ұзын, бірақ енді физикалық тұрғыдан қарағанда Азамат сәл күштірек. Ба деп ойлаймын, өйткені Азамат та сол жаңағы Шымкентте өткен турнирде айтқан, мен биылғы мақсатым тек қана Қазақстан чемпионатын ұту, одан кейінгі байрақты бәсекелерді көре жатамыз, өйткені оны бапкерлер шешеді деген. Сол мақсатқа жетті екеуі де. Жаңағы енді кімдерді ұтқанын екеуін де таныстырып өтті, қымбатты көрермен қауым. Жалпы енді осы 87 келі салмақ дәрежесінде 15 балуан бақ сынағанын естеріңізге сала кетейік. Ең көп салмақ дәрежесі ол әрине 72 және 67 келі салмақ дәрежесіндегі балуандарда екен. Міне, жаңа сіз айтқандай, ендігі мүмкіндік Азаматта. Қайтер екен Азамат, оны боз кілем көрсетеді. Төрт тағаннан жылу керек бұл сәтте. Жылған бәтте. Енді тағы бірге міне қатаң талап қойып жатыр. Жақындап келіп, бірінші қолын түйістіру керек. Енді бір мәрте дұрыс болмаса ескерту беріледі. Ауызша ескерту берілді. Иә. Ал енді Азаматты. Бірақ енді былайша айтқанда Азамат шаршаңқырап қалды. Енді көрейік. Шаршаңқырап қалды. Төменірек жас. Иә, шаршаң болды. Болды. Жаңа бір ұстап жіберіп алғаннан кейін екеуі де әккі балуандар, тәжірибелі балуандар. Тәжірибелі екіншілік мүмкіндікті бермейді. Бермейді екінші мүмкіндікті. Бірде-бір. Бірде-бір. Ал енді енді қазір басымдылық Құстыбаев жағында, енді Нұрсұлтан қалайда шабуылға көшеді. Өйткені өзінің басымдылығын байқату керек. Қазір дәл сәтте жеңіс Азаматтың жағында. Сондықтан да міне көріп отырсыздар, прессинг басталды, итеріп жүр қарсыласын. Тоқтар емес ешқандай. Саусақты ұстама деп жатыр енді. Екеу қандай да бір енді. Қазір қателік тек қана екеуі қателік іздеп жүр. Осы бір-біріне итеріскен сәтте белге өтіп кетеді. Азамат белге өту керек. Міне, қысып алды, бірақ болмады. Шықпай жатыр. Екеуіне де тағы ескерту міне. Бұл жерде тағы да партерді таңдады. Көреміз енді. Енді жылу керек. Дегенмен де менше белсенділік Азамат жағында болған, бірақ төрешілер Нұрсұлтан Тұрсыновтың белсенділігін танытып Азаматқа ескерту берді. Қазір енді Нұрсұлтан менше басына жасаған дұрыс еді. Енді көрейік. Обратно. Алмат жасағандай жасаса, алды. Қазір енді ашылмай жатыр Азамат. Ескерту беріліп жатыр. Иә, ашылмай жатыр. Open деп. Иә. Жол енді тұру керек. Тұру керек Нұрсұлтан, тұру керек. Ат. Ай жарайсың, екі ұпай. Алдау айт. Өзінің жасады, әдісін жасады тағы бір мәрте. Тағы бір мәрте, бірақ шықпады. Негізі бер жаққа қарай жасағанда болатын еді. Үште бір, енді осы ғой. Күткенде Нұрсұлтанның осы болатын. Міне қымбатты көрермен қауым. Сіздердің экрандарыңыздан Нұрсұлтан Тұрсынов қызыл спорттық күрдішіде. Сәуір айында жоғарыда атап өттіңіз ғой, Алматыда Азиялық іріктеу турнирінде жеңімпаз атанғанда осы сәтті үндіс балуанымен белдескенде осы әдісті жасаған. Сізбен біз куә болдық, қолсыңға енді дәл осы әдісті. Жоқ, енді бұл өзі тек жасайтын әдісі осы ғой, былайша айтқанда Нұрсұлтанның жылып алып лақтырады кілемнен. Бұл енді бұл салмақ дәрежесінде былай мына жеңіл салмақтар сияқты әдіс орындау қиындау. Иә, қиындау. Тек осы мүмкіндік, тек қана берілген мүмкіндікте сол төрт тағанда лақтырып жылып алып. Нұрсұлтан енді өзі осы әдіске көбінесе машықтанған, осы әдісті сәтті жасайды. Сондықтан енді біз былайша айтқанда 30 секундсыз Нұрсұлтанды Қазақстан чемпионы деген атақпен шын жүректен құттықтаймыз. Барша шығыс қазақстандықтарды абай елі, алтын жүлделеріңіз құтты болсын дегіміз келеді. Азамат та өзгенің баласы емес, ол да шығыстың жігіті. Сондықтан да бүгінгі алтын барлығымызға ортақ екенін ағайын естеріңізге сала кетейік. 10 міне соңғы секундтарда жылжып өтіп жатыр. Иә, қымбатты көрермен қауым, барша жанкүйер қауым күткен 87 келі салмақ дәрежесіндегі чемпионның есімі анықталды. Ол Нұрсұлтан Тұрсынов және
Шығыс Қазақстан облысының балуаны барлықтарына шын жүректен құттықтаймыз. Жеңіс құтты болсын. Былайша айтады ғой, міне, мұрнынан қан кеткенше күресті деп. Сол мұрны қарап кетті Нұрсұлтан. Иә. Алтынға лайықты. Екеуі де нағыз бабындағы жігіттер, спорттық. Екеуін де шын жүректен алтын және күміс медальмен құттықтаймыз. Әрине, азаматтыққа өкінішті. Қолда тұрған алтыннан айырылып қалу өкінішті. Бірақ біз шығыс қазақстандықтарды алтын жүлдесімен құттықтаймыз. Барша қазақ елі. Қасиетті Абай жерінің халқы, алтындарыңыз құтты болсын ағайын. Енді қымбатты көрермендер, міне Нұрсұлтанның жасаған тамаша әдісі. Мынау азаматтыкі жасай алмады, өзінің мүмкіндігінен айырылып қалды. Қазір Нұрсұлтан міне жаңағы Нұрсұлтанға алтын сыйлаған екі бай атақты ағайын.